Қазақстан халқы үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын дәйекті түрде іске асырып келеді. Мәжіліс депутаты Айдос Сарым осылай деді. Депутат қоғамдағы мәселелерді ескере отырып елдің әл-ауқатын көтеруге бағытталған шаралар қабылданып жатқанын айтты. Оның пікірінше президенттің сайлауалды бағдарламасындағы өзгерістердің барлығы елдің саяси жүйесін қайта жаңғыртуға мүмкіндік берді. Жүргізілген реформалар нәтижесінде теңгерімді саяси жүйе қолға жеткізілді. Президенттің сайлау алды бағдарламасы әділетті Қазақстанға арналған болатын және сол әділетті Қазақстанға қатысты саяси реформалардың басталуын қамтамасыз ету керек болатын. Мінекей сол бір жылдың ішінде елімізде үш науқан өтті. Саяси науқан. Біз жаңағы өзіміздегі өкілетті биліктің бүкіл тармағын жаңартып шықтық. Қараңызшы, сенаттың жарты құрамын сайлап үлгердік, мәслихат пен мәжілісті сайлап үлгердік және жаңа жүйемен сайлап үлгердік. Өткен жылы басталған ауыл әкімдерінің сайлауы биыл 42 аудан мен 3 қаланың әкімдерін эксперименталды сайлауға алып келді. Бұл үшін айту керек, біз Орталық Азиядағы осындай қадамға барып атқан тұңғыш мемлекетпіз.